2020 жылы 91 тобынан кеткен Эзидің жақсы жаңалығы бар. Ол өзінің лейблын ашты. Ішінде артистер бар, стажерлар бар. Және де ол дами берет, өсе берет. Бүгін ғана көңіл күйіміз керемет болып тұр. Өткен бүгін ғана бір үлкен бір мәселе шешілді. Арқамнан бір жүк түскенде болды. Сол. Қандай мәселе, оны алдағы уақытта көрсетеріміз бәрімізде, өзімде соны көрім келіп отыр. Қандай мәселе екенін кейін өзі айтып берер. Сіздер лейблдің құрамында кім бар екенін білсеңіздер ғой. Артистерден Зируза бар. Және де Зирузамен біршама өлеңдер жазылып қойды. Клип түсіру үстінде қазір. Зирузадан бөлек екі трейнер бар, бірақ олардың аты әлі аталмайды. Ал лейблдің атауы Шам. Адамдарға жарық сыйлаймыз деген өмірдің мәнін дейді. Бір сөзбен айтқан кезде дейді. Сет деп айтады екен, жауап берген сөйтеді. Мен үшін ол біз адамдарға жарық сыйлаймыз тек қана жақсы жағынан. Эзидің жақсы жаңалықтары көп. Солардың бірі күні кеше жарыққа шыққан Айқын мен фит. Авторы мелодиясын шығарған Айқын, яғни маған жер. Мен соған сөз жаздым. Сосын сөзі маған өзіме ұнап қалып, екінші куплетін жазып тұрмын. Біздің ортадағы кедергі Айқын, бір жолықпайтындаймыз секілді Айқын. Одан бөлек Азаматтың альбомы да дайын тұр, бірақ ол әлі тыңдармандарына жетпейтін сияқты. Себебі? Тым ауыр. Арт дейді ғой, яғни. Сондай коммерция емес, папса емес, арт дейді. Білінден басқа, өзім қазір мен тыңдасам, өзіме ауыр, сол себептен мен ойлаймын, маған ауыр болса, халыққа түсінбей қалады деп. Жарайды, өзің дайын болғанда альбомды да шығарып қаларсың. Әзірге біз жаңа әнді тыңдай тұрайық.